аллахтың өз құлдарындағы қақысы не екенін білесің бе сен өзіңнің мойныңдағы аллахтың қақысын қалай өтейтінің жайлы ойландың ба расында аллахтың құлдарындағы қақысы құлдарының оны жалғыздауы және оған ешкімді серік қоспауы әр құдайшылық яғни таухидтың үш түрі бар таухид әл рубубия таухид әл улухия және таухид әл асмаи уассифат таухид ар рубубия дегеніміз бұл аллаһты оның іс амалдарында жалғыздау әрі біз оның жалғыз жаратушы ризық беруші бүкіл болмысты басқарушы раббы екенін айқын күмәнсіз күйде растаймыз біз сондай ақ тағаланың жалғыз өзі өз ғана шексіз билік иесі екеніне ол ғана өмір беріп өлтіретініне ол ғана пайда мен зиян келтіретініне әрі қиындыққа шалдыққанымызда тек ол ғана дұғаға жауап беретініне әрі ол ғана субханаууа таала жалпы өз құлдарына сансыз нығметтер сыйлайтынына және өзінің мумин құлдарын ерекше нығметтерге бөлейтініне айқын сенеміз ол әрбір нәрсенің раббысы әрі жаратушысы және оның үстінен құдірет иесі және оның раббылығынан еш нәрсе тыс қалмайды көктер мен жердегі әрбір нәрсе оның алдында құл және оның ұстауында тіпті мүшрик көп құдайшылдар да аллаһтың жалғыз раббы екенін мойындайтын бірақ олар рубубия бір құдайшылығын мойындаса да бұл олардан олар аллаһ қана құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екенін және аллаһ қана құдайлық есімдер мен сипаттарға ие екенін мойындағандарына дейін қабыл етілмеді